Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек Талдықорғанға барды. Жұмыс сапары аясында саяси құрылымның Алматы облыстық филиалының кезектен тыс конференциясына қатысты. Партия филиалының жаңа төрағасы ретінде делегаттар аймақ әкімі Қанат Бозымбаевты сайлады. Бауыржан Байбек оқушылар сарайына барып, жаңа фаблап инновациялық зертханасының жұмысымен танысты. Сонымен қатар әйелдер кәсіпкерлігін дамыту орталығында болды. Жалпы партияның сайлауалды бағдарламасын жүзеге асыру аясында биыл өңірде 1 миллион шаршы метрге жуық тұрғын үй 12 мектеп пайдалануға берілді. 27 000 тұрақты жұмыс орны ашылды.